Hello, dear five great students, how are you? Сәлеметсіздер ме, құрметті 5-ші А сынып оқушылары, қалдарыңыз қалай, жақсы ма? Дәптерлеріңізді ашыңыздар. Бүгінгі күнді жазайық. Бүгінгі күнді жазайық. Дәптердің ортасына. The 9th of April. Және тақырып Rules and Respect 1. Сызықша қойып жазыңдар. Rules деген ереже және Respect деген құрмет. Қазақшасын жазып қойыңдар. Енді жалғастырайық. Мына сөздерді қазір жаза аласыздар дәптерлеріңізге. Бұл бүгінгі күннің жаңа сөздері. Осы сөздерді жазып алайық. Dangerous – қауіпті, опасный – дайв – сүңгу, exercise – шаттығу, fall – лай, жер – қабат. Осыдан жазамыз. Бірінші – dangerous – дайв, exercise – fall, ground – lifeguard – pain – pool, room, sleep, stay safe, stomach, way, wet. Осы сөздерді дәптерімізге жазып аламыз. Енді мынаны тыңдайық. Splashing. Swimming is a great way to exercise, but it can be dangerous. Stay safe at the pool by following these simple rules. 1. Don't play or run around the pool. You can slip and fall on the wet ground. 2. Don't eat before swimming. You can get pains in your stomach and it's difficult to swim. 3. Find the lifeguards. You can call them and they can help you. 4. Look for no diving signs. Never dive in these places. It's very dangerous. 5. Always read the signs around the pool before you start swimming. They are there to keep you safe. Enjoy your swim. Кітаптарында бар бұл мәтін. Мына жерде you can run, енді осы текстке қарап, мәтінге қарап, мына true false-ты орындаңдар. Жауабын осы тапсырманы орындап болғаннан кейін дәптерлеріңе жазып, суретке түсіріп жібергеннен кейін, бірақ WhatsApp-қа түсіріп жіберемін сендерге. Енді үйге тапсырма, жаңа сөздерді бүгінгі. Соларды жаттау. Және сонымен қатар өзі мына үшінші жаттығуды орындап келу кітаптарының. Бұл жерде must және mustn't деген сөздерді қолдану арқылы сөйлем құрау. Мысалы, мына сөздер берілген, соған сөйлем жасап, те. The field of play must be between 90 and 120 meters long. Ойнау алаңы 90 мен 120 метр аралығында болу керек, дейді ұзындығы.
Odan uzun bolmağı gerek, odan kıska da bolmağı gerek deyip duru. Endi ekincisinde, you use not your hands when playing football. Futbol oynağan kezde kolundu, koldan bağın gerek. Degen siyaqtı, jazu gerek. Mına jerde no deyip dur, eskertu. Necessity, prohibition. Must degen, must degen, kerek degen bildiredi, ol kajetlikti bildirip jatır. Mustn't degen kerek emes. Yani zapret deydi ғой орысша. Қазақша не дейді? Оны жасау керек емес дегенді білдіреді. Мысалы, I, you, he must take a towel with you. Мен, яғни болмаса сен, ол өзімен бірге полотенце дейді ғой қазақша қалай деп айтып жіберіңіздер. Өзіңмен бірге алып жүруің керек дейді. Бұл қажеттілік. Енді I, you, he, etc. mustn't eat by the pool. It's not allowed. Рұқсат етілмеген. Мен, сіз, сендер, ол бассейннің қасында тамақ жемеу керек. Рұқсат жоқ ондай. Енді мынаны бір мысал келтіріп жіберейін. Қалған 3-4-5-ті үйде орындап келесіңдер сіздер. You, sorry. Ағылшынға жасауы керек. You must not use your hands when you are playing football. You must not use hands. You must not use your hands when you playing football. Дұрыс варианты осы. Дұрыс екен. You mustn't use your hands when playing football. Так. Мынанда жасап керек жерде екеуін өздеріңіз ұмытып кесіңдер. Each team have 11 players. Әр командадан 11 ойыншы болу керек деп тұр. Керек дегенді жазамыз бұл жерде. Мына жерде керек емес деп жаздық екіншісінде, үшіншісінде керек деп жазамыз. Each team must have 11 players. Бұл үй тапсырмалары. Точканы қоя салу керек екен. Үй тапсырмалары. Мына екеуі уже дайын. Паузаға қойып жазылсаңдар болады. Мына 4 пен 5-ті өздерің орындап білесіңдер. Үйге тапсырма осы 4 пен 5, 3-ші жаттығы 4 пен 5-і және сөздерді жаттап келу. Ал қазір сіздерге тапсырма мына болып тұр, иә. Осы мәтінге байланысты. Кешіріңіздер, қазір мәтінге байланысты. Мына мәтінге байланысты. True false орындап бір дейміз де, сөйлемді жазылу қажет жоқ. True болса, T болса, T, F болса, F деп жазамыз да, суретке түсіріп жібереміз.